Хабарымызды әрі қарай жағымды жаңалықпен жалғастырамыз, құрметті көрермен. Түркия және Грузия еліне өткен халықаралық би байқауында топ жарып жүлделі орынға ие болған биші қыздарымыз келіп отыр. Таныс болыңыздар. Мұрат Зере және Зайдолаева Аяна және де осы өнер ұжымын жарысқа дайындаған Жібек жолы балаларды шығармашылық дамыту орталығының бишісі хореограф Айдана Қайратқызы бүгін ортамызда. Қош келдіңіздер қыздар. Өлгелеріңіз қалай, жүлделеріңіз құтты болсын. Қош көрдік, баршаңызға сәлем. Көңіл күйіміз өте керемет. Жалпы байқауға тоқталайықшы, Грузия елінде, Түркия елінде өткен байқау қалай болды, қандай кезеңдерден тұрды, сол туралы толығырақ айтып берсеңіз. Біздің өнер ұжымымыз ең бірінші Грузия еліне барды сайысқа. Сайыс өте жоғары деңгейде өтті. Сайысқа 3000-нан астам қатысушылар қатысты. СНГ-нің әр түрлі 20 мемлекетінен әр түрлі қатысушыларымыз келді. Сайыс өте жоғары деңгейде болды. Грузияның Батуми Кабулити қаласында сайыс өтті. Қыздарымыз сол елде бір аптадай уақыт өткізді. Және әр түрлі қалаларға қыдырды. Жақсы жүлделерге ие болды. Бас жүлде бірінші орын, екінші орын жақсы жүлделермен қайтқан болатын. Екінші, біздер Түркия еліне бардық. Осы бірінші және бесінші қазан аралықтарында ол елде де қыздарымыз бірінші және екінші орынға ие болды. Сайысқа 1000-нан жуық астам қатысушыларымыз қатысты. Және әртүрлі елдерден де қатысушылар келді. Түркия, Әзербайджан, Россия әртүрлі елдерден қарсыластарымыз болды. Ол жақта да сайысымыз өте жоғары деңгейде өтті. Сайыс оңайға түскен жоқ. Өз ісінің мамандары, әртүрлі бишілер келді. Бізде солармен бақ сынасып, жақсы жүлделі орындарға ие болдық. Бұл байқау сіздерге басқа байқаулармен салыстырғанда несімен ерекшеленді және қандай кезеңдерден тұрды? Басқа елде болған байқау өздеріңіз білесіздер, өте қиындау болады кішкене, өзіміздің жарыстарға қарағанда әртүрлі елдің биі орындалады, әртүрлі әр жақтың адамдары болады, әртүрлі көзқарас болады, әртүрлі сын пікірлер болады. Жюрилерде өте білімді өнерлі адамдар болады. Және де басқа елге дайындалған кезде, жарыстарға дайындалған кезде, біздер өте қатты дайындықпен, өте жоғарғы дайындықпен барамыз. Ерекшеленген тұстары басқа елге барған кезде олардың мәдениетін көреміз, олардың табиғаттарымен танысамыз, адамдарымен танысамыз, жаңа орта пайда болады. Тәжірбе алмасамыз. Өте жақсы бізге тәжірбе болды. Қандай биге қойылым жасадыңыздар екі байқауда? Біздер Грузия еліне барған кезде қазақша биімізді және эстрадалық биімізді апардық. Қазақ биімізде Ақбаян деген биіміз бас жүлдеге ие болды. Эстрадалық биіміз орыс биі екінші орынға ие болды. Және де тағы да балдай шай қазақ билеріміз бірінші орынға ие болды. Негізінен Грузия еліне біздер 8 бимен бардық. Сол 8 бидің ішінен біреуі екінші орын алып, қалғандары бірінші және бас жүлдеге ие болды. Түркия елінде біздер 2 бимен бардық. Біздің өнер ұжымымыздан 30 оқушымыз, 30 қызымыз барды жарысқа. Сол жарыста біздің қыздарымыз 2 би орындады. Біреуі қазақ биі, екіншісі эстрадалық орыс биін орындады. Қазақ биіміз бірінші орынға ие болды, эстрадалық биіміз екінші орынға ие болды. Тамаша көрсеткіш. Бір топта қанша қыз бар жалпы? Негізінен біздің өнер орталығымызда бір топта 20-25 қыздан болады. Осы неге жарысқа барған кезде бір топта бізде 14 қыз биледі.
Шетелдіктер қазақ қыздарын қалай қабылдады бейін? Шетелдіктер бізді жақсы қарсы алды. Біздің билерімізге үнемі қызығып, қызғана қарайды. Өздеріңіз білесіздер, қазақ биі өте әдемі. Сырт көзге костюмдері, көйлектері, би қойылымдары өте қызықты болғандықтан шетелдің адамдары бізге өте қызыға қарайды. Біздің биімізді кейде бізге айтып жатады, қалай жасайсыңдар ол қимылдарды, біз жасай алмаймыз деп сөйтіп қызығып, таңғалып жатады. Және біздің қазақ биіміздің көптеген біздің ұлттық құндылықтарымызды сол биде біздер көрсеттік. Және де сол бейіміз біздің қазылар алқасына өте қатты ұнады. Тамаша. Зере, Аяна, бей байқау ұнады ма өздеріне? Бей ұнады. Қандай көңілкемен барып келдіңдер? Жақсы көңілкемен барып келдік. Бұл нешінші байқау сендердің қатысып отырғандарын? 5 жыл. 5-ші байқаулар ма? Бейге қай жастан бастап қатысамыз? Мен биге 8 жастан барам. Мен 5 жастан да бардым. 5 жастан бастап. Басқа елдің қыздармен байқауда жарысқа түстік, е? Сол кезде қиын болмады ма сендерге? Жоқ, қиын болған жоқ. Себебі біз бірнеше рет бірінші орын гран-при дегендер алдық. Өзіңіздеріңе сенімді болдыңдар? Иә. Жүлделі орынға ие болған кезде қандай қуанышты сезімде болдыңдар? Ең бірінші кім хабарласты сол кезде сендерге құттықтап? Мені аэропорттан анам, әкем, атам, әжем күтіп алды. Олар қатты қуанышта болды. Айдана, бұдан өзге қандай жетістіктеріңіз бар? Бұдан өзге біздер шет елдерден басқа осы Қазақстан қалаларының Қазақстан қалаларына жарыстарға барып тұрамыз. Сол қалаларда Астана қаласында, Алматы қаласында болдық, Шымкент қаласында, Ташкент қаласына да барып келдік. Жақсы жүлделерге ие болдық. Осы жылы Астана қаласында, Алматы қаласында және Ақтау қаласында жарыстарға қатыстық. Қыздарды биге дайындаған кезде қандай талап қоясыз? Өзіңіздің басқа да бір қырларыңыз бар ма қоятын ерекше? Әрине, өнерге келгенде, биге келгенде мен өте талапшылмын. Қыздарға ең біріншіден тәртіп болуы қажет әр жерде. Бізде би өнерінде ең бірінші формамыз болады өзіміздің, студиямыздың формасы бар. Соны киюге міндетті қыздар. Шаштары жинақы болуы қажет, сабақтан қалмау керек. Және де менің айтқан кеңестерімді, сабақтарымды тыңдап, қорытынды жасауы қажет. Аптасына немесе күніне қанша уақыт дайындаласыздар? Бізде де аптасына 3 рет келеді қыздар. Бір сағаттан, бір жарым сағаттан кейде мерекелік шаралар болған кезде қосымша сабақтарға шақырып дайындаймыз. Ал енді алда қандай жоспарларыңыз тұр? Тағы қандай байқаулар күтіп тұр сіздерді? Біздің ендігі жоспарымыз Еуропа елін шығу, Еуропа елдеріне шығу. Қазіргі мақсатымыз осы. Және де тағы да шет мемлекеттеріне өзіміздің нәтижемізді көрсету. Алдағы 90 айында біздің есеп беру кешіміз болады. Соған қазір дайындық жасап жатырмыз. Қазіргі біздің студиядағы қыздарымыз сол есеп беру кешіне дайындық жасап жатыр. Рахмет, қыздар. Студиямызға келіп, осындай өздеріңіздің қуаныштарыңызмен бөлісіп жатырсыздар. Енді бізді Атырау жұртшылығы көріп отыр қазір телеарна арқылы. Өздеріңіздің қатарластарыңызға немесе Атырау тұрғындарына жолдайтын таңғы тілектеріңіз болса, мархабат. Барша Атырау халқына, сіздерге көп-көп рахмет бізді шақырып жатырғандарыңызға. Біз өте ризамыз. Біздің ұжымның құрылғанына 8 жыл уақыт болды. Сол 8 жылдан бері біздің жетекшіміз Меруерт Жылгелді қызы
біздің қасымызда, бізге жол көрсетіп, бізді әртүрлі қалаларға, жарыстарға жіберіп отырған жетекшімізге рахмет айтамыз. Баршаңызға көп рахмет, біздің әлі жететін жетістіктеріміз алда, әлі де талай жетістіктерге жетеміз. Қыздарымызда үлкен белестерді бағындырады деген ойдамын. Атырау халқына, сіздерге көп рахметімді айтамын. Бізді шақырғаныңыз үшін сіздерге көп-көп рахмет айтамыз. Алда уақытта жақсы жеңістермен де ораламыз деп ойлаймыз. Рахмет, қыздар, дегендеріңе жетіңдер. Алда үлкен шығармашылық табыстар тілейміз сіздерге, және де алдыға қойған жоспарларың орындалып, үлкен белестерді бағындырып, өз армандарындағыдай биші болуларыңа тілектеспіз. Құрметті көрермен, бізде бүгін студияда қонақта болған Мұрат Зере және Зайдолаева Аяна деген биші қыздарымыз, және де хореограф Айдана Қайрат қызы. Біз сіздермен қоштаспаймыз, дәл қазір студиямызда әдемі ән жалғасын табады.